егер мен Қазақстанның бытшын шығарып, жамандап, шетелге кітап жазсам, маған Нобелевский премия береді. ОБСЕ Дүниежүзі дін басыларының форумы. Алаулы Ақ Азияда. Осылайша қазақты әлемге танытамыз дедік. Осыншама жетістігімізді әлдекімдер көзіне жас алып көрсін, тамсансын дедік. Әттең бір кісі алдымызды орап кетті. Бір мезетте Саша Коэн Қазақстан деген алып елді дүние жүзіне танымал етті. Тәнті болып төрге шығарар едік, мақтап мадақтағанда. Бірақ Борат аузына келгенін айтып мазақтағанда не істерімізді білмей іштен күйдік. Халық тырп еткен жоқ, билік те үнсіз қалды. Бұл сұмдыққа аса жүрегіміздің ауырғаны да шамалы. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Жүрегіміз ауырған жоқ, Саша Сайқымазақ қызымызды жезөкшедеп өз бауырының қойнына салып жатқанда. Мұртты ұзынтыра қазақтың тірлігі тұрпайы, жан-жануармен бір үйде тұрады деп бізді жабай етті. Бұл қазақ үшін жарнама болды, бізге туристерге оның бәрі бос әңгіме. Сөзді ашығына келсек, бұл қазақты жермен жексен еткен фильм болды. Қазақты ұятқа қалдырған Борат фильмі шыққаннан кейін нақты әрекетке барған режиссер Еркін Рақышев. Ол Борат менің ағам атты қарсы фильм түсірді. Бірақ туынды жарыққа шыққан жоқ. Десе де режиссер ақшқа шайтан Боратты алып барып кішігірім ерлік жасады. Міне мынау жаңағы Боратымыз. Осы мен Нью-Йоркқа алып барған. Нью-Йоркқа барып, Нью-Йоркте жаңағы үлкен біздің Арбатият көшесі бар екен. Сонда халыққа осыны паш еткен. Ол қазақты мазақтағандар осылай тарихқа кіретін болады. Не? Бұлар ойлап жүр екен ғой. Қазақтай. Айға қонғанымыз жоқ, жер өртегеніміз жоқ. Сонда да атымыз шықты. 2008 жыл Франция. Халықаралық намыс дода сайысында шетел азаматы қазақ қызына доллардың шетін көрсетіп, төсекке шақырған. Бұл баяғы атың өшкір Бораттың былығы. Қазақстан Бораттың отаны, біз білетін қазақ қыздары тез көнгіш ұятына осал дегендей уәжбен ақталған. Қысқасы, қазақ қызы жайында Европа мен Америкада сыртта қалыптасқан пікір осы. 2011 жыл. Қазақстан мен Аргентина арасында үлкен теннистен жарыс өтті. Латын Америкасына 31-ші арнаның тілшісі Рауан Оқасов аттанған. Әріптесіміздің айтуынша Аргентинаның танымал басында қылтанағы жоқ журналисі Бораттың суретімен қазақтар отырған жерге келіп, жанкүйерлерді мазақ қылған. Тілшісі келіп, журналисті келіп, біз мазақтаған болатын, Борат деп. Боратқа тенеп бізді артынша төбелеспен аяқталды. Біздің жанкүйерлер арамызда да шыдамай оған қасына барып, ұрған сәттерде болды. Tranquilo. 2012 жылы Катарда мылтықпен нысанаға көздеу жарысында Қазақстан чемпион атанды. Күллі әлемнің алдында әнұранымыз ретінде Борат фильміндегі ән шырқалды. Артынан белгілі болғандай, спортшылар марапаттау рәсімінен бұрын ұйымдастыру комитетінен Қазақстанның әнұранының бар жоғын сұрағанда олар бар деп жауап берген. Бірақ салтанатта рәсім кезінде ағылшын тілінде қазақты ашық келемеж деген ән шырқалып қоя берді. Господин Коэн никогда не был в Казахстане. Фильм в Казахстане не снимался, а снимался в бедной румынской деревне, а в роли казахов выступали нищие цыгане. А в роли пьяных казахов американские студенты. Бірақ Қазақстан десең бетіңе бақырайып тұрып Борат дейтіндер бұны түсінген жоқ. Ал көрші жатқан Ресей мен Қытайды қайтеміз. Аспан асты елінде қазақ қыздарын қорлап жатса Ресейдің саяси сайқымазағы Жириновский тарихта қазақ деген ел болмаған деп айдаспаннан бір-ақ шығарды. Табуны лошадей, кошма, это вот, как ее, юрта и все. Все, ничего, никакой цивилизации. Русская музыка, пошли вон, давай до добра. Одна палка, два струна, так сказать. И вот он дал 50 лет. Слова переведите, ничего нету. Гора, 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 я вижу гора, гора.
Кейбіреулер айтып жүргендей, бұл меңдуана жегендей Жириновский емес, қазақтарды жабайыға теңеген білдей бір партияның төрағасы. Жириновскийдің айтқан сөзі, оны барып тұр жағасынан алып тұрып, оны өзі мына 30-шы мемлекетте отырды, бітірді. Осы жерде Алматыда мына желтоқсан менен ана Қабанбай батыр сол жерде бітірген, осы жерде нан жеп кеткен адам. Ол олма, атағы мен шатағы қатар жүретін Жириновский Эхо Москвы радиосына берген сұхбатында былай деген. Адамзат тарихында Қазақстан деген ел болмаған, бұл Сталиннің ғана ойлап тапқаны. Қазақ тілі жоқ, қазақ тілінде бірде-бір оқулық, әдеби еңбек жоқ, мүлдем ештеңе жоқ. Жазу болмаған, жазусыз қайдағы тіл? Тілдері Африканың тайпаларының секілді. Біз қасқыр мінез болуымыз керек. Көкбөрінің ұрпағымыз біз. Ал бірақ мінезімізді қарасаңыз бүгінгі қой мінезіміз. Осыны пайдаланып, басқалар бізді мазақтайды, қорлайды, ойына келгенін істегісі келеді. Бізді адам қатарына санамайды. Мен қазақпын дегендердің біразы Путиннің атына хат жазды, Жириновскийдің сандырағына қарсы шықты. Алайда нәтиже болған жоқ. Осы жылы қытайлық жазушы қазақтардың қонақ жайлығы сонша үйіндегі қызын қойнына салып береді деді. Бұған да жастар бас көтерген сыңай танытты. Нәтиже тағы да жоқ. Мұндай масқараға мемлекеттік деңгейде жауап беріліп, талап төрден қойылуы тиіс еді. Намысымызға тиген сөзді айтқан Қытай азаматы өз елінде аса сыйлы жазушы. Яғни өздері үшін дуалы ауыздан шыққан сөз сұмдық. Біздің қазақ бауырымыз Қытайдан қарыз ақшаларын бере алмаған. Әйін тартып алған да? Үйтіп о жерде қор болғанша оны естігенше көрмеген жақсы да? Ал Ресейде шығарылатын энциклопедиялық кітапты қараңыз. Қазақстанның территориясын қалай болса солай сыза салған, ұлттық валютамыз тенга, тіліміз қазақ, орыс, неміс екен. Масқара. Шетелде біздің елшілер отыр ма? Қайда отыр? Не істеп отыр олар? Өзімізге өкпелемесек, өзгеге өкпелер бет жоқ. Намысымызды жер қылған жайттарды тоқтамай тізбектеуге болады. Дәл қазір шетелдіктер қазақты қорлауға машықтанып келе жатқандай. Бірақ ең қауіптісі олар емес. Менің қауіптенетінім ұлты қазақты мазақтаған. Бүгінде бөтеннің қорғылған аздай өзімізді өзіміз іште мазақ қыламыз. Өшсе күлеміз, өшсе көре алмаймыз. Мамбет дейміз. Мамбет деген сөзге ренжудің қажет жоқ деп мен айтқан. Бірінші болып, мақтан аламын осы. Мамбет деген сөздің түп тамыры Мұхаммед. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені. Біз киелі домбыраның бейнесінде арақ шығарған халықпыз. Ел таңбамыздан күл салғыш жасап алдық. Біз тіпті көк туымызды тулаққа айналдырған елміз. Тараздықтар мен атыраулықтар байрағымызды дорба қылып қоқыстасудан тайынбады. Қостанайлықтар Рики Мартиннің әнұранға айналдыра жаздады. Звучит гимн Республики Казахстан. Қазақ келін киносы. Қазақ қайрат чемпион. Разбила мне сердце Марго. Киносына қарасаң, қазақ лесбияндер мен қыз-текелердің елі Қазақстан. Мы с Джоном решили пожениться. Мына рекламаны қараңызшы, әрбір қадам сайын тұрған осы реклама. Аттың көтіне қазақтың қызын мінгізіп қойып отырды. Осыншама дәрежеде адамны ұлттың намысын осыншама таптауға бола ма? Осы кино біз бен сіздің қалтамыздан салыққа шыққан кино. Тұлғаларымыз бейнеленген, теңгеміз жойылғанда еңсеміз түскен еді. Енді мына сұмдықты қараңыз. Банкирлер, шенеуніктер халықаралық көрмелерге белгісіз біреулердің суреттері салынған, өздерінің тегі жазылған ақша жасап, біздің валютамыз дейді екен. Қазақ көрмеген ақшада түсініксіз белгілер, жазулар, тіпті қазаққа үш қайнаса сорпасы қосылмайтын Марко Полоның бейнесі жүр. Өте құнды валютаны жаңағы жоқ қылып апарып, осының орнына Марко Полоны салғанда, сіздердің уже не істеріңді білмей, қазақ бұл текті батыр халық па, я қазақ мазаққа айналған халық па деп, осы өздеріміз өз қолымызда мазаққа айналдырып отырмыз. Әкімдеріміз ауқымды шараларда тілі келмесе де басқа тілде сайрайды. Шенеуніктеріміз қазақ тілін менсінбейді, көбі білмейді, не білгісі келмейді. Нет, не учу. Надо говорить правду же, правильно? Халқымыз ел мәдениеті тілден басталады дейді. Dear ladies and gentlemen, for the first time the Asian Games were held in Kazakhstan.
Ал қазақтың шахановына айналған ақынды оның азаматтық көзқарас үшін жауапкершілікке тартып соттау ұяттың ұят емей немене. Мен қанша уақытқа қамайсыңдар? Жоқ, қамамаймыз аға. Қамайсамайсыңдар ма? Сонымен өзімізді өзіміз мазақ қылу жалғасуда. Бұған кім кінәлі? Әкесі ішіп алған. Темекі, әйелі темекі, шешесі темекі шегіп отыр. Екеуі мас болып ақыл айтып отыр баласына. Ұрлық жасама. Сол сияқты біздің билік өзі өтірік айтады, өзі ұрлайды, сөйтіп патриот болыңдар дейді. Тұзыларға егер бөгет қоймасақ, ұлтымыздың ауа райы бұзылар. Қазақты мазақтаған кімдер дедік? Сөздің шыны керек, қазақты мазақтаған бірінші қазақтың өзі. Одан соң кім көрінген? Неліктен мазақтайды? Мінезімізді жоғалтқандықтан, намысымыз болмағандықтан екен. Не істейміз? Біреу жас патриоттарды тәрбиелеу керек дейді. Ендігісі билік дұрыс жұмыс жасасын дейді. Қазақ мазаққа айналған заманда қайтпек керектігін көрермен өзің ойлан.